Бүгін Орал қаласында Бағдаршам 2015 жас қозғалыс инспекторларының облыстық слеті өтті. Байқау ұлы жеңістің 70 жылдығына арналып, білім басқармасы және ішкі істер департаменті әкімшілік полиция басқармасымен ұйымдастырылған. Слетке қалалық мектептен бөлек аудандық деңгейдегі слетке үздік атанған оқушылар келіп қатысты. Топ, алға қадам, бас, бір, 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 екі, үш, бір, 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 екі, үш, бір, бір. Балалардың жолдағы қауіпсіздігін қамтамасыз ету үшін жүргізушілердің сақ болғандығы жеткіліксіз. Себебі көп жағдайда жол көлік оқиғалары жаяу жүргіншінің сауатсыздығынан немесе салғырттығынан болып жатады. Слет дарын қосымша білім беру орталығында өткізілді. Несмотря, скажем, на ее такой игровой момент, бұл слет ойын түрінде өткенімен оның маңызы зор. Себебі балаларға біздер мен ұстаздардың ауызша түсіндіргеннен гөрі өздері тәжірибе жүзінде көріп біліп үйренгені тиімді. Яғни олар өздерінің білімдерін пайдаланып көзқарастарын кеңейтеді. Бәсекелестік үшін көбірек білуге тырысады. Слетке 12 мен 14 жас аралығындағы жас инспекторлардан құралған мектеп оқушылары қатысты. Олардың арасында аудандық қалалық кезеңнің жеңімпаздары да бар. Мен ойымша біздің топ бірінші орын алады, өйткені біз жақсы дайындалып, жақсы нәтиже көрсетуіміз керек. Бұл өмірде керек болып қалады, өйткені қазір кезде балалардың қатысуымен өте көп авариялар бар. Бағдарлама 9 байқаудан тұрады. Саптық жүру, жол ережесін білу сынағы, велосипед тебу, эрудиттер турнирі, жас реттеуші және жас тазалықшы байқаулары. Мерей Манашева Бөрлі ауданының Ақсай қаласындағы 4-ші мектеп атынан шыққан топтың мүшесі. Бүгін оның тобы жеңістен үмітті екендігін жасырмады. Біз осы командада 3 жыл болды, жұмыс жасап жатқанымызға 3 жыл бойы жақсы жетістіктерге жетіп жатырық. Бұл шара негізгі мақсаты не деп ойлайсың? Бұл шара негізгі мақсаты жасөспірімдерді, балаларды жол жарақаттарынан сақтау. Жоғарыдағы сынақтардан сүрінбей өткен жеңімпаз командалар білім басқармасы мен Батыс Қазақстан облысы ішкі істер департаменті әкімшілік полиция басқармасы ұсынған дипломдармен және сыйлықтармен марапатталатын болады. Эльмира Рахмешева, Алтынбек Майкенов, Александр Гравриев, ТДК 42, телеарнасы.